Бәріне салам достар, сіздермен бірге мен әдеттегідей Зак мырза. Бүгінгі видео прям күшті қыздың күшті аккаунтына обзор жайлы болмақ. Видеоны бастамас бұрын арнаға жазылып, осы видеоға лайк басып, әдемі комментарий қалдырып кетеміз. Ал көп созбай видеоны бастаймыз. Кеттік. Оған мен мән де бермеппін, шыны керек. Ондай қатты мән бермедім, себебі сол кезде мән де бермеппін ол. Мен оған да мән бермеппін, шыны керек. Оған да мән бермеппін. Камузон.ком. Бәріне мән бер, мән бер, өзіңе мән бер, мән бер, сөзіне мән бер, мән бер, аңқау болмай айналаның бәріне мән бер. Бәріне мән бер, мән бер, өзіңе мән бер, мән бер, сөзіне мән бер, мән бер, аңқау болмай айналаның бәріне мән бер. Мән беріп жүру керек бәріне қазір. Мән беріп жүрсін деп өлеңді бәріне жаздым. Осындай тілек бауыр туыс еліме де, көп нәрседе халқым мән беріп жүруге еріне ме? Мән бер кешеге, ертеңге, бүгінге, жігіттер қыздарыңа, қыздар жігіттеріңе. Сабаққа болмаса басталып кете дұрыс, мән беріп жан жаққа қысып жүрген дұрыс. Оған мен мән де бермеппін, шыны керек. Ондай қатты мән бермедім, себебі сол кезде мән де бермеппін ол. Мен оған да мән бермеппін, шыны керек. Айтылған ба? Оған да мән бермеппін. Соған бір қатты мән берген де жоқпын. Оған да бір 100% мән бере қоймадым, қойдым деп айта алмаймын, шыны керек. Ернар, сен аңқаусың ба? Соған бір қатты мән берген де жоқпын. Бәріне мән бер, мән бер, өзіңе мән бер, мән бер, сөзіне мән бер, мән бер, аңқау болмай айналаның бәріне мән бер. Бәріне мән бер, мән бер, өзіңе мән бер, мән бер, сөзіне мән бер, мән бер, аңқау болмай айналаның бәріне мән бер. Йоу, Авадикус, Жаслан, аңқау болмаңдар, мән беріп жүріңдер. Бәріне мән беріп жүріңдер. Беріп қоймаңдар, алып қоймаңдар. Хоу. Камузон.ком. Сен мені ауыртқаннан мен айықпаймын, екеуміздің арамызда әлі де лайтайм. Алға қойдым енді қайтпаймын, сен үшін толықтаймын және арықтаймын. Сен мені ауыртқаннан мен айықпаймын, екеуміздің арамызда әлі де лайтайм. Алға қойдым енді қайтпаймын, сен үшін толықтаймын және арықтаймын. Кәне айтшы, бүгін сені менен короче, мына қызың өте сұлу, сұлу өте вообще. Іштегін жасыра бермей үйге қайтшы, тең-теңіз сен мені күтіп отыр тәтші. Сен естесің қалғанның бәрі өтен, сенікі свежий, қалғаны кәрі өтен. Ескі сөз айтам, өмірдің мәні мекен, қандай проблема, бәрімен алып өтем. Мендегі икборд бәріне тип болды, сендегі тикток сразу хит болды. Мендегі икборд бәріне тип болды, сендегі тикток сразу хит болды. Мендегі икборд бәріне тип болды, сендегі тикток сразу хит болды. Мендегі икборд бәріне тип болды, сендегі тикток сразу хит болды. Сен мені ауыртқаннан мен айықпаймын, екеуміздің арамызда әлі де лайтайм. Алға қойдым енді қайтпаймын, сен үшін толықтаймын және арықтаймын. Сен мені ауыртқаннан мен айықпаймын, екеуміздің арамызда әлі де лайтайм. Алға қойдым енді қайтпаймын, сен үшін толықтаймын және арықтаймын. Қазір бәрі тиктокта отыр мане, бүкіл жұлдыздар да еркес маған отыр және. Біреулер видео жасап, біреулер челлендж жолдап, біреулер оригинал, қалғандар дуэт жасап. Бәрі жатып алады деп мұнда кім ойлаған, содан кейін бірден келіп алды бір ой маған. Менде тикток аштым, оған ешкім айып қылмас, осы өлеңге дуэт жасап, коммент жаз, лайкты бас. Мендегі икборд бәріне тип болды, сендегі тикток сразу хит болды. Мендегі икборд бәріне тип болды, сендегі тикток сразу хит болды. Мендегі икборд бәріне тип болды, сендегі тикток сразу хит болды. Мендегі икборд бәріне тип болды, сендегі тикток сразу хит болды. Сен мені ауыртқаннан мен айықпаймын, екеуміздің арамызда әлі де лайтайм. Алға қойдым енді қайтпаймын, сен үшін толықтаймын және арықтаймын. Сен мені ауыртқаннан Қандай қимыл мынау, не айтады мына бала? Жабайы ғой расында, өскен жері дала. Мамандығы әнші емес, мүлдем басқа сала. Кім не десе де мейлі, мейлі. Естігенмін, естіп келем, әлі ести берем. Аман сау тұрған кезімде әлі істей берем. Әуенді тыңдасам ойға кетем терең. Жүректен түскен сөздерді қолымменен терем. Ей, адамдар, болса да қиын қадамдар, төзе біл қарсы сынаққа, орындалсын армандар. Ей, адамдар, болса да қиын қадамдар, төзе біл қарсы сынаққа, орындалсын армандар. Еңбектеп, еңбектенем, тек еңкемеймін. Өзгелердің өзге сөздерінен өзгермеймін. Көзге көрінген алтынды барып көздемеймін. Өзіме тиесілін аламын да үндемеймін. Арманыма жеттім, арманды тағы бар әлі алдымда. Рахаттаным әуен жазғанда, мен өзім ұнайтынды жасаймын. Ей, адамдар, болса да қиын қадамдар, төзе біл қарсы сынаққа, орындалсын армандар. Ей, адамдар, болса да қиын қадамдар, төзе біл қарсы сынаққа, орын. Достар, осы видео жақсы актив жинайтын болса, келесі видеода осы сары баланың аккаунтына обзор түсіретін боламын. Бұл аккаунт донатерский, олд аккаунт. Еще бұл аккаунтта скилловый бала ойнайды. Потом бұл аккаунттың уровень 72 уровень, трешердің уровенімен бірдей. Так что көп комментария, көп лайк басамыз. Келесі видео осы сары баланың аккаунтта обзор болады. Аккаунтты көрейік. Питомецтерден Лиса мен Щенок қана жоқ екен. Қалғандарының барлығы бар. Коллекцияда көрейік. Фон, аватарка ешкімге қызық емес деп ойлаймын, сондықтан тез-тез өтіп кете салайын бұлардан. Там біразы пропусктікі, біразы персонаждардікі лутбокстардан. Почти барлығы пропусктің лутбокстары. Рюкзакқа келетін болсақ, мынау пропусктікі, мынау тегін пропусктікі, мыналар да пропусктікі. Мына донат жасағанға пополнениеге берген. Прям нормальный сумка. Мынау рейтинг жетонға ауыстыруға болады. Мынау да пропуск, пропуск. Бұны донат жасағанға берген пополнениеге. Мынау да пропуск, мына екеуі пропуск. Алмаз джекпотта болды. Вау, драконның сумкасы кімге ұнайды? Комментке қалдырамыз. Мынау да өзіме прям қатты ұнайды осы сумка. Ала алмай жүрмін осы сумканы. Аламағанды өзіме қимаймын ғой, 400 кристалл алуға. Жалко деп, одан гөрі подписчиктерге подарка жіберген дұрыс деп. Потом көрейік қалғандары. Ну, прям ботский сумкалар. Парашютпен нелерді көрейік. Бұлар прям барлығы пропусктың доскалары, простой доскалар. Оружиені, вау, МК зеленой. Өзімде бар, маған қатты ұнайды осы МК зеленой. АВМ-ге скин бар екен, но пропусктік ешқандай способы жоқ. Енді дробаш, дробаш мынау халявада берілген. АК дракон түсіргісі келген екен, но түспепті, 22 күнге бар екен. Но мына северный АК-да жақсы. Минусы перезарядка. UMP-ден мына UMP-ді бұрын неден берді? Событиядан, халявадан ағамыз біз барлығымыз. MP5-тен оживленный бар екен. Пистолет. Там М14 өзіме қатты ұнап қалды соңғы кезде. Скар Купидон. Екінің бірінде жоқ бұл Скар Купидон. Түсіру өте қиын. Балдарды 300-400 күнге түсіріп алған. Навсегда түспей қойған. Мен өзімде де навсегда жоқ. Но осы гроза қатты ұнайды маған. Прям имба ғой. М40-тан 2 М40 бар екен навсегдаға. Қалғандары күнге. Не дейді? Мынау корректі қазір имба болып кетті, бір оқпен аудара береді. Мынау граниктің коллекциясын жинаған екен ғой бұл қыз. Неше 5 гранигі бар екен. Фамыстар да біраз бар екен. XM8 имба. Барлығы осы XM8 ойнайтын болып кеткен. М60, осы күшті М60. Бір скоротельность, екі дальность. Но Ан94 жоқ екен. Қазіргі нені алса, 94 таба алады. Оружие нені. Эмоциялардан біразы пропусктікі, біразы халявадан берілген. Мына түс себетін зор. Мынау да пропусктікі. Ал осымен видео соңына жетіп қалды. Енді несін көрсетейін? Профилін. Пропусктардың дерлік барлығы алынған. Осы 1.3, 1.31. Енді прям қыз үшін болады деп ойлаймын. Спасибо за просмотр.